Армысыздар, ардақты ағайын, құрметті қонақтарымыз, құрметті аталар, асыл әжелер, жастар. Бүгінгі осы бір дүбірлі тойды, мерекелі тойды, алдарымызда қазір ғана көрсетілген қазақтың бір туар азаматы, Совет кеңесінің халық әртісі, композиторы Мұқан Төлебаевтың Біржан Сарасынан үзінді болған бір думашалар қойық. Бүгін осы Біржан Сара операсының үзіндісі алғаш рет орындалып, тұсауы кесіліп отыр. Құтты болсын дейік. Барлықтарыңызға келіп, қуанышты бірге бөлісіп отырғандарыңызға той иесінің бүгін мереке иелерінің атынан рахмет айтып рұқсат етіңіздер. Айтып отырмыз, бүгінгі үлкен концертке деп белгілі өзімізге азаматтарымыз, ағаның қолынан оқыған шәкірттері, үлкен әртістеріміз келіп отыр. Ендеше алғашқы сөзді құттықтау шарасында Наурызбай аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Кәркенов Мәдениет Тастанбекұлын ортаға шақырайық. Және де Наурызбай ауданы әкімінің орынбасары Пралеев Балтөре Әбдіханұлы. Қымбатты Наурызбай елі, бүгін халқымыздың біртуар азаматы Қарекенінің өмірінің қасиетті тағы да бір елге деген сыйын көріп отырмыз. Қарекет сөз жоқ.
жалғыз Наурызбай ауданы емес, бүкіл қазақ елінің үлкен байтерегінің бірі. Осыдан үш жыл бұрын біздің ауданымыз өмірге келгендің 2-ші жылында бір көшенің 500-600 адамды жинап Наурыз мейрамын тойлаған жатыр деп азаматтар айтқаннан кейін мен әтейлеп барып едім. Ол кезде қалекең кім екенін білмейміз. Әлгі көшенің адамдарын жинап алып Наурыздың қасиетті іс шараларын халыққа тағы да бір қайтарып бергенде менің ойлағаным осындай адам біздің Наурызбай елінде керек еді деп. Осыдан 30 жыл бұрын тура сол жерде алғаш рет қазіргі президентіміз қонаққа келгенде Наурыз мейрамын бір тойлаған едік. Соның жалғасын мына біздің бүгінгі үлкен қасиетті азаматымыз жалғастырып халыққа жақсы да ең көрікті де қасиетті мейрамын тағы да бір қайталағанына халық риза болып содан тарихи осы дүниені аудан көлемінде қала көлемінде жалғастырсақ қайтеді дегенде қарекең жарайды, мен шамам келсе уақытым болса денсаулығым болса жүргіземін деген еді. Міне сол күннен бастап бүгінгі күнге дейін біздің мына халықтың арасындағы өнерді сүйетін өнерді қабілетіменен қасиетіменен жақсы көретін азаматтарды жинақтай бастады. Оның ішінде қарапайым жұмысшы да сауыншы да кәсіпкер де басқа да заңгер де жиналған еді. Қазір міне 50 адамнан құрылған біздің үлкен ансамбліміз анау Жамбыл облысында, Шымкентте, Түркістанда, Талдықорғанда, Алматыда, Алматының барлық аудандарында өз өнерін көрсетіп біздің халқымыздың Наурызбай елінің жақсылық қасиетті істерін паш етіп жүрген біздің қалекеміз бүгін 75-ке толған екен. Сіздердің атыңыздан, өзімнің атымнан мына құттықтай отыра, қалеке, сіз шынында байтерек адамсыз. Шынында мен кешеден бері осы дүниені естігенде ойладым, халық адамы, өнер адамы халыққа қалай қарайды екен, қалай ұйымдастырады екен дегенде ана Наурыз көшесіменен тойыменен бірге өткізгенде үйдегі қасиетті өзі бәрін өзі жасайды екен. Ағаштан, темірден, басқа дүниенің бәрін шығарды да көрме ретінде көрсетті. Содан кейін артынан ойладым, бұны қайдан үйде алып кетеді ғой. Жоқ, сол жерге отырған елдің барлығына 40-50 жаңағы көріністерін таратып берді. Сонда мен ол кезде біздің бірінші еліміз аман еді, сау еді. Соған қарап айттым, айналайын мына ер адам екен, байтерек екен, сен ренжімейсің бе дегенде ол кісінің айтқаны, бұл халық үшін жаратылған, халық үшін өнерін өмірге келтірген, бұл текті елден келген, текті отбасынан келген азамат. Мен еш уақытта оның жолына кедергі жасамайын дегенде құшақтап, әлгі жаңағы келінімізді бетінен сүйіп нағыз қазақтың азаматын қадірлейтін келін әкесін айналайын көп жаса дедім. Сол жерде бірақ келесі жылы мен екеуміз 70 жылдығымызды тойлаймыз деді. Амал не? Ол адам өмірден өтіп кетті. Міне бәріміз қайғырдық, жүрегіміз ауырды. Бірақ бір нәрсе бар, осы кісінің ішінде жатқан жігері, азаматтығы жаңағы ең өнерді сүйетіндігін біле отыра бұл кісі былайша айтқан уақытта
жолдан таймайтын адам азаматшылар деп ойлады. Шынында солай болды. Міне содан бері 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде тағы да біраз өзгерістер болды. Өнердің адамы азаматтығын жоғалтпай, өзінің бірге істеген, бірге жүрген, талай өнердің басында болған Күнсұлуменен бас қосқанда біз қуанып, бүгін Наурызбай елі қолпаштап, қол соққан екен. Тағы бір соққы қойғанда арқылы жетті ойлаймын. Ал енді мына Наурызбай елі, әсіресе қарағайлы халқы, бұл Алатаудың бір әдемі көрікті жерінің бірі. Әкеге сонау Қарағандыда өмірге келсе де, барлық өнерін Алматыға салып, барлық жаңағы тіршілігін Алматы халқына Наурызбай елінде берген мына біздің үлкен азаматымыздың дені сау болсын. Әр уақытта елдің алдында өсіп жарқырай беріп, байтерегіміз өсе берсін, еліміз аман болсын. Ал енді мына менің қалқымда бір дүние тұр екен. Мына біздің ақсақалдар қауымы, осында отырған қыздарымыз бар, ұлдарымыз бар, мынау мінгізген атын соны қабылдауға рұқсат етіңіз. Құрметті Наурызбайдың тұрғындары, Алматы қаласының қонақтары, сіздерді бүгінгі халықаралық алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтағым келіп отыр. Береке, ынтымақ, бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Сол себептен елбасымыз 2017 жылы келген кезде Мәдениет Асамбекұлы біледі, әкімдіктің алдында 15 минут сөйлеген кезде сұрады. Қандай өзі Наурызбай ауданын іздегенде Мәдениет Асамбекұлы бәрін айтып, елбасы сол кезде, мен осы жастай кезімде осы өңірде өсіп едім, осы киелі текті жер деп бір айтып кетіп еді. Сол себептен біз Наурызбай ауданы өте текті жерде, суы таза, Алатаудың баурайында өсіп келе жатырмыз. Мына келешек өсіп келе жатқан ұрпақтарымызға қандай үлгі жасап келесіздер қазір, қанат аға? Сіз өнер дегенде ішкен асыңызды жерге қойып, әкімдікке осы Қуаныш Қалиев, Сайран Тәпенович, Санжар Әділұлы бар кездерде қандай қиын болды? Ауданда бір мәдени ошақ жоқ еді. Сол кезде біз барлықтарыңыз жиналып бір залға репетиция жасап, сол жерде өздеріңіз дайындалып, осы Наурызбай ауданына паш етіп, концерт көрсетіп, тек қана қала деңгейінде емес, республика деңгейінде маған басқа да өңірлерден хабарласып, о, Балтөре, жарайсыңдар, сіздердің арай ардагерлер хорынан, Сарағаштан арай делюкс басшысы Ролан Мырза хабарласқан болады. Барлықтары хабарласып, сіздерге алғыстарын білдіріпті. Наурызбай ауданы толғанына 5 жыл болады, жазда Құдай қаласа. Осы Наурызға 21-ші Наурыз күні біз Абай даңғылының алдында 20 киіз үй тігіп, жылдағыдай дәстүрге айналғандай бәріміз тойлаймыз сөрге. Барлықтарыңызды сол Наурыз мейрамына шақырамын. Ешкім қалып қоймасын. Тек қана Наурызбай ауданы емес, бүкіл Алматы қаласын шақырамыз. Басқа да өңірлерден шақырамыз. Аға, мынау бүгінгі тағы айтқым келеді. Мерейтойымыз құтты болсын деген келеді. Мынау бүгін біздің әкімдіктің атынан сізге осындай картинаны сыйлаймыз. Бәрекелді. Наурызбай ауданы қайда? Қайда бұл ошаулар? Қайда айқай шу?